Қандай дауыл соқса да халық қараусыз қалған емес. Мемлекет әрдайым қорған. Мәселен, 1996 жылы Қазақстан азаматтарының 35% кедейшіліктің шегінде өмір сүрген еді. 20 жылда бұл көрсеткіш 2,5%-ға дейін қысқарды. Сарапшылардың айтуынша, ең дамыған елдердің өзінде мұндай көрсеткіш жоқ. Ширек ғасырда әлеуметтік шығыстар 26 миллион теңгеден 4,8 триллион теңгеге дейін өскен. Яғни ел бюджетінің 46% құрап отыр. Әлеуметтің әл қуатын арттыру биылғы жолдауда да басты басымдық. Бұл жолы мемлекет басшысы базалық зейнетақыны тағайындаудың жаңа тәсілін енгізу және күнкөріс шегін қайта қарастыру сынды уақыт талабы тудырған жаңа міндеттерді жүктеді. Әлеуметтік саладағы өзгерістер жайында студиямыздың бүгінгі қонағы Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенова толығырақ айтып беретін болады. Тамара Қасымқызы, студиямызға қош келіпсіз. Сәлеметсіз. Елбасының биылғы жолдауы зейнеткерлер қауымы үшін қандай жаңалық әкеліп отыр? Зейнетақы жүйесінде нендей өзгерістер болады? Өздеріңізге белгілі, Қазақстанда біз қазір 3 деңгейлік зейнетақы жүйесін дамытып келеміз. Яғни біздің азаматтарымыз 3 түрлі зейнетақы алады. Бірінші, мемлекеттің есебінен төлетін зейнетақы. Екінші, мына жұмыс берушілердің жұмысшыларға арнап төлеген жарналарының есебінен 2014 жылдан бастап, мысалы, жұмыс берушілер қауіпті жұмыста істейтін азаматтарға қазір 5%-дық жарна төлеп келе жатыр. Мысалы, осындай жарнаға қазір 400 мыңнан астам жұмысшылар еге болып, оларға төленген жарналардың көлемі бүгінгі таңда 2 жылдың ішінде 100 миллиардқа жетті. Және үшінші, зейнетақы азаматтарын алатын, ол мына 1998 жылдан бастап 10%-дық біздің жарналарымыз төленіп келеатқан жинақтаушы зейнетақы қорларына. Осы елбасының тапсырмасына сәйкес, осы жүйедегі ең басты зейнетақылардың бірі бұл базалық зейнетақы. Елбасы да осы базалық зейнетақының механизмін өзгерту жөнінде тапсырма беріп отыр. Бүгінгі таңда базалық зейнетақы азаматтарымыздың барлығына еңбек өтіліне және табысына қарамастан бірдей төленіп келеді. Мысалы, биылғы жылы 12.800 теңге. Ал енді тапсырмаға сәйкес, азаматтар төленетін базалық зейнетақының көлемі азаматтардың еңбек өтіліне байланысты болу керек. Яғни еңбек өтілі қанша жоғары болатын болса, соншалықты базалық зейнетақының көлемі де жоғары болу керек. Мысалы, егер де азаматтар 10 жылға шейін стаж еңбек өтілі болатын болса, онда күнкөріс деңгейінің 50%-на шаққандағы зейнетақының мөлшерін алады. Бұл бүгінгі, мысалы, бүгінгі күнкөріс деңгейімен есептейтін болса, онда 12.800 теңгенің көлемінде болады. Ал егер азаматтардың 20 жылдық еңбек өтілі болатын болса, онда 70% күнкөріс деңгейі болады да, бүгінгі күнкөріс деңгейімен есептегенде 17 мыңнан асады, яғни 5 мың теңгеге артық алады. Ал егер де 33 жылдан артық еңбек өтілі болатын болса, онда ол 100% күнкөріс деңгейін алады. Оның көлемі бүгінгімен есептегенде 24 мың, яғни 2 есе жоғары базалық зейнетақы алатын болады. Президент биылғы жолдауында айтқан өзгерістер барлық зейнеткерлерге қатысты ма, жоқ әлде 2018 жылдан зейнетке шығатын азаматтарға ғана қатысты ма? Бұл тапсырма барлық зейнеткерлерге қатысты. Қазіргі 2 миллион зейнеткерлеріміз алып жатқан азаматтарға да базалық зейнетақы қайтадан есептелінетін болады. Сонымен бірге ендік жылдан бастап шығатын азаматтарға да жаңа жүйе, жаңа құптарлық болады. Сондықтан да біз ендік жылы республикалық бюджетте осы мәселеге тек қана жарты жылдың өзінде 147 миллиард теңге қарастырып отырмыз. Ал еңбек өтілі қалай есептеледі? Қарттардың қаржысын есептеу механизмі нендей болмақ? Еңбек өтілі, егер азаматтардың 1998 жылға шейін еңбек өтілі болатын болса, оны біз толық есептейміз, қабылдаймыз. Ал енді 1998 жылдан кейінгі өтілі болатын болса, онда азаматтар егер де 10%-дық жарнасын төлеп жүрген болатын болса, сол ақпарат бізге жеткілікті. Себебі жұмыс істеген азамат қана 10%-дық жарна төлейді ғой. Бұл енді 98 жылға шейінгі де, 98 жылға дейінгі де еңбек өтілі есептелінетін болады. Соның есебінен де азаматтардың көпшілігінің еңбек өтілі 33 жылдан асып, олардың базалық зейнетақының көлемі де жоғары болады. Сонымен бірге тағы да айта кететін жайт, аналардың 3 жасқа дейінгі балаларға қараған уақыты, 16 жасқа дейінгі мүгедек балаларға қараған уақыты да осы еңбек өтіліне қосып есептелінетін болады. Атаулы әлеуметтік көмек көрсетудің елімізде жаңа тәсіл енгізілмекші. Білуімше, келесі жылдан бастап. Кімдер қаржыдан қағылуы мүмкін, кімдер алып отырған тұрақты көмекті
одан ары ала бермекші. Жалпы атаулы әлеуметтік көмек аз қамтамасыз етілген отбасыларға беріледі. Сондықтан да бұл жаңадан ендірілмекші болып отырған атаулы әлеуметтік көмектің жаңа формат азаматтарды қаржыдан қағу емес. Бұл азаматтарға қаржылай көмек беріп отыр, бірақ жұмысқа тарту мәселесінде қарастырып отыр. Бүгінгі таңға дейін біз азаматтарға үш түрлі жәрдемақыларды беріп келдік. Атаулы әлеуметтік жәрдемақы, балаларға берілетін жәрдемақы және арнаулы жәрдемақылар деп. Бірақ енді біріншін үшеуінің көлемі де аз, ол азаматтардың отбасы аз қамтамасыз етілген деңгейден шығара алмайды. Екіншіден әрине бұл үш жәрдемақы болғандықтан бір жәрдемақыны жергілікті атқарушы органнан, екіншіні біздің мемлекеттік орган және үшінші мемлекеттік органдарға барады. Сондықтан да біз қазір жаңа форматта осы үш жағы жәрдемақыны бірлестіріп, бір үлкен атаулы әлеуметтік көмек ретінде бермекшіміз. Жалпы оның шамасы, мөлшері осы үш жәрдемақының мөлшерімен тең немесе жоғары болады. Ал енді кімдерге беріледі? Егер де отбасы мүгедектер отбасы болатын болса, немесе жұмыс жасында азаматтары жоқ отбасылар болатын болса, оларға атаулы әлеуметтік көмек толық төленетін болады. Егер де отбасында жұмыс жасындағы азаматтар болып, жұмыссыз болатын болса, ол отбасыларға атаулы әлеуметтік көмек сол жұмыс жасындағы азаматтар мына біздің жұмыспен қамту бағдарламасына қатысқан жағдайда берілетін болады. Ал егер де азаматтар тегін берілетін оқуға стипендия бармайтын болса, яки болмаса кредит алуға берілетін кредиттен бас тартатын болса, немесе мына атаулы әлеуметтік жұмыс орындары бар, соған бармайтын болатын болса, онда бұл жағдайда атаулы әлеуметтік көмек сол отбасындағы балалар ғана беріледі. Ал жұмыс жасындағы жұмыстан бас тартқан азаматтарға төленбейтін болады. Жаңа өзіңіз айтып кеткендей, келесі жылдан бастап атаулы әлеуметтік көмек ең төменгі күнкөріс шегінің қазіргі 40%-нан 50%-на дейін өспекші. Бұл дегеніміз төленетін қаржы өсет деген сөз ғой. Қалай өсет, қаншаға өспек? Нақты айтып өтсеңіз. Мәселен, бүгін күнкөріс деңгейі бізде 24459 теңге биылғы жылы. Қазір біз атаулы әлеуметтік беріп отырған кезімізде біз осының 40%-ын алып отырмыз соның есебінен деп. Ал енді 2018 жылғы 1 қаңтарынан бастап біз күнкөріс деңгейінің де мөлшерін көтергелі отырмыз. Сондықтан күнкөріс деңгейінің көлемінің өзі 18%-ға көтеріледі. Сол 18%-ға көтерілген күнкөріс деңгейінің 50%-ы деген әрине қомақты отбасына берілетін, жан басына, бір тексе отбасына, жан басына берілетін үлкен көмек болады. Сонда бүгінгі таңда егер де әр отбасы орташа есеппен 2500 теңгеден әрбір отбасын алып отқан болатын болса, ендігі жылы бұл көмек 3500-4000 көлемінде жан басына шаққанда көтеріледі. Бірақ бұл көмекті алу үшін жұмыс жасындағы азаматтар әрине жұмыспен қамту бағдарламасына қатысуы қажет. Биылғы жылдың 1 шілдесінен бастап өсетін зейнетақы бар, араға 1 жыл салып жаңа әдістеме бойынша есептелінетін зейнетақы бар. Сондай ақ күнкөріс көрсеткішінің өсуіне байланысты өзгеретін әлеуметтік төлемдер бар. Жалпы алғанда келесі жылдың соңына қарай әлеуметтік төлемдер шамамен қанша пайызға өсетін болады? Биылғы онда басынан айта кетейін, биылғы жыл елбасының тапсырмасына сәйкес 2017 жылдың 1 шілдесінен біздің зейнетақыларымыз, азаматтарымыздың зейнетақылары 2016 жылмен есептегенде 20%-ға көтеріледі. Ал 2018 жылдың 1 қаңтарынан бастап, мәселен, ынтымақтастырған зейнетақы дейміз ғой, ол көтеріледі 9%-ға. Ал енді базалық зейнетақы болатын болса, ендігі жылдың 1 шілдесінен 2 есеге көтеріледі. Сонда азаматтардың алатын зейнетақылары 40-45%-ға шейін ендігі жылы 2016 жылмен салыстырғанда көтерілгелі отыр. Ал жәрдемақыларда дәл сондай. Тамара Қасымқызы, енді арнайы уақыт бөліп бізге сұхбат бергеніңізге ризашылығымызды білдіреміз. Әлеуметтік саламыздың әлеуеті арта берсін дегім келеді. Рахмет. Салиқалы сұхбатыңызға көп рахмет. Рахмет.